Бүгін таңғы 9-дар шамасында Оралдың орталық көшелерінің бірінде құбыр жарылды. Салдарынан жол бойы суға толып, көлік қозғалысы қиындады. 650 абонент салқын судан ажыратылды. Қаңтардың қақаған күнінде қалада құбыр жарылып, тұрғындар әбігерге түсті. Дәл қазір Ықсанов көшесінің жолын су басты. Апаттың алдын алу бойынша жауапты құрылым жұмыс істеуде, сусыз қалған тұрғын үйлерге тіршіліктерін қашан берілетінін тап басып айту қиын. Кәсіпорын басшылығы жөндеу қалпына келтіру жұмысын бүгін аяқтауға күш салатынын айтады. Ол үшін батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 20 қызметкері мен 8 бірлік техникасы жұмылдырылды. Сегодня утром 52 диспетчерскую службу поступила информация о том, что Ықсанов пен Кердері көшелерінің қиылысында салқын сумен жабдықтайтын жерасты құбыры жарылды. Диаметрі 400 мм. Қазір апатты аймақта бригадалар жұмыс жасап жатыр. 15 көп пәтерлі тұрғын үйде салқын су ажыратылды. Кешке дейін аяқтап су беруге тырысамыз. Ал кеше Тайманов көшесі 248 мекен жайындағы тұрғын үйде өрт шықты. Оқиға кешкі 5-тер шамасында тіркелген. Жалпы ауданы 40 шаршы метрді құрайтын аумақта жиһаз бен үйдің шатыры отқа оранған. 1936 жылы туған үй иесі күйік жарақатымен ауруханаға жеткізілді. Өрт орнында төтенше жағдайлар департаментінен 16 адам, 4 дана техника жұмылдырылды. Өрт 17 сағат 41 минутта оқшауланып, 17 сағат 56 минутта толығымен жойылды. Қазіргі уақытта өрттің шығу себебі анықталуда. Айта кетейік, жыл басынан облыс аумағында 46 өрт оқиғасы болса, жылыту маусымы басталғалы 113 жағдай тіркелген. Төтеншеліктер қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауды ескертеді. Ернұр Күнәма, Талғат Мұратбаев, Асланбек Саламатов, Саид Самиғолла, Ақжайық ақпарат. Айта кетейік, апаттық жөндеу жұмыстарын жүргізуге байланысты Мұхит көшесінен Құрманғазы көшесіне дейінгі Ықсанов көшесінің жол учаскесі уақытша жабылды. Жол бетіне шыққан суды сору жұмысын батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өз күшімен жүргізуде. Жайық тазағала жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жолда тазартады және құм-тұз қоспасын пайдалана отырып көктайғаққа қарсы шараларды қолданып жатыр. Мұнан соң Ықсанов көшесіндегі жол учаскесі ашылады. Алайда Кердері көшесінен Ықсанов Сейфуллин көшесіне дейінгі жол жабық күйінде қалады. Автобус маршруттары Сарайшық көшесі бойынша жабық учаскені айналып өтеді.